Bizdin ulutumuzda kimnin awuru, kimnin saw ekenin temir basta awliya ajıratadı degen bir söz bar goy. Bunun da şu tarihi ar degen birde bir jigittin özü katta awurup tamagınan öspe şıgadı goy. Bul ne işine jarılmay, ne sırtına jarılmay, em konbay son. Kıynalıp jatkanda anası keşke deyin zarlanadı eken. Kuday olsun şırıldatıp şıbın janın közüne körsötkönşö mağan nege şıkpadı eken, menin janım nege almadı eken mına kıynawdı körsötkönşö dep zarlanıp oturadı eken. Bir de bir körşüsü kuw jigit bar eken, ay osu küsünü bir sınayın dep basına temir katelekti kiyip mına kazakı tonundu jün sırtına karatıp kiyip koluna iymek orakta aladı eken dagı. Эстен кирип келеди ғой, мен жаналық жабырайын деп, сонда жылап отырған анасы жылауын тоқтатып айтады дейді. Ойбай ау темір басты әулием, кімнің ауру, кімнің сау екенін өзің білесің ғой деп. Сонда әлгі жігіт анасының қылығына шыдамай қатты күліп жібергенде тамағындағы әлгі өспе сыртына қартай жарылып, содан сақайып кеткен екен. Ем көп сәтасы деп, ода бір тура келген жағдай ғой. Сол айтпақшыдай, біз де енді тойға барамыз. Аз күз той басталған кез ғой. Мына балалардың мемлекет мерекесіне тарағаны мен мына жаңбырдың тура қатар келіп, әлдің барлығының қолын босатып, жақсы болды, бәріміз тойға барамыз. Сол тойға барғанда кімнің үйінде қандай екенін, тойда қандай екенін ажыратып жатамыз. Үйде қоңыр салқын аға жеңгелеріміздің, әні келіндеріміздің үйде қоңыр салқынмен жүргенмен тойда сондай бір әдемі, сондай бір сұлу, сондай бір тамаша жігіттер екен, тамаша әйелдер екен байқап жатамыз ғой. Той болмаса оны қайдан ажырататын едік? Той өмірдің қазынасы дейді, сол қазынамыздан айырмасын. Той дегенде қуып бастады ау малайды дейді. Жақсы тойға барып жатқанымыз жақсы ғой. Мен сол тойда кейбір қайсы кенжек, қайсы қыз екенін ажырата алмай қалғанымыз болмаса, басқасын ажыратамыз, басқасын айырамыз ғой. Енді менің айтпақшым сол адамның сыртқы киім киінісі келбеті ештеңені шешіп бере алмайды. Ішкі жан дүниесін айыруға, жан дүниемізбен түсінуге тырысайық ағайын. Сыртқы келбетке, сыртымыз қандай әдемі болса, ішіміз сондай әдемі болса, қандай тамаша болар еді. Бізге де сондай бір әулиелік қажет болып жүр. Әркім сыйласқанның құлы дейді, сырласып сыйласып өтейік өмірден ағайын. 抖音。